Құрметті ұстаздар, бүгінгі видео ұстаздарға арналады. Егер сіз ұстаз болсаңыз және алдағы уақытта тест тапсыратын болсаңыз, онда видеоны ары қарап жалғастырыңыз. Бүгін керемет бір бағдарламамен таныстым. Ол үшін Play Marketке кіреміз. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, пробный тест аттестациядан өту үшін 21-22 жылға арналған. Осы мына белгіні көріп тұрсыздар, осы белгісі бар аттестациялық пробный тестті басасыз да, «Открыть» дейміз. Мен жаңа бастадым. Сіз ашқан кезде өз пәніңіз бойынша шығады. Барлық пәндер бойынша бар, педагогика, психология да бар. Сондықтан өзімізді осылай дайындасақ болады екен. Дауыстылар, дауыстылардың тілдің қатысына қарай түрлерін белгілеңіз дейді. Жуан, жіңішке, үнді, қатаң деп дейміз да, жуан, жіңішке деп көреміз. «Келесі» дегенді басып жібересіз. Міне, «Дұрыс жауап бердіңіз» дейді. Енді мына жерде мен дарасын есімді көрсетіңіз дейді. Қара, ала, қызыл, сары, «қ» деп тұр ғой, иә. «Қ» деген сөз, яғни бір ақ сөз болып тұр ғой ол жерде. Кейде осындай жағдай болады, алдында бір әріп те түсіп қалады. Оны тест тапсырып отқан кезде байқайсыздар. Бірақ қалай дегенмен де, бұл бізге көмектесетін нәрсе екен. Меніңше, мына жерде бір сөз түсіп қалғаны «дара», яғни жеке сөз ғой, соны басып көреміз. «Келесі». «Дұрыс» дейді. Енді «Күрделі етістікті тап» дейді. Бұл жерде мен күрделі емес, жай етістікті табайын, өйткені сізге көрсетеді қазір қате болса. Мысалы, «жуды» дейін, иә. Келесін басамыз. Міне, «Сіз қате жауап бердіңіз, дұрыс жауап жуып тұр» деді. Сіз өзіңіздің қатеңізді әрі өзіңізге осылай көрсетіп тұрады. Бұл керемет нәрсе ғой. Қайсысы дұрыс екен деп ойланып отпайсыз. Осыдан басасыз, 70 сұраққа жауап бересіз. Одан кейін әр жауап берген сайын тест ауысып отырады. Мен қазір осы үшінші рет жауап беріп тұрмын. Бір біріне мүлдем ұқсамайды, бір біріне мүлдем ұқсамайды. Және кейбір тесттарда көбірек мына сөздердің бастапқы әріптері түсіп қалып жатады, байқайсыздар. Оны дұрыстап алуға болады. Өте керемет. Сіздерге, алда тест тапсыратын мұғалімдерге керемет дүние екен. Өзім де алда тест тапсырамын. Міне, осылай дайындықты бүгін бастадық. Азанда жұмыс, мектепке барсаң, оқушы, мұғалім, осылай түнде шамалы қолымыз қалт етіп қалса, қолымыз және смартфонымызды аламыз дағы, осылай дайындалып жүреміз. Енді түнгі сағат 1, бірақ мен тестқа дайындалып отырмын. Осы еңбегіміз жанып, тесттен өтіп кетуді Аллам нәсіп етсін, сіздерге де нәсіп етсін. «Дара бала» каналы сіздерді шын жүрекпен алдағы сынақтардан мүдірмей өтулеріңізге тілекші боламыз. Бізді қолдап, лайк басып, комментарий жазып, жылы жылы сөздеріңізді, жылы жылы, жып жылы, жып жылы жүректеріңізден бас басып жіберсеңіздер, әрине, қуанамын. Мұғалімдерге арналған көптеген керекті мәліметтерді алда уақытта шығарып отыратын боламын. Ендеше, іске сәт, сау болыңыздар! Тыңдағандарыңызға рахмет.